Ruhani kelisim tatuluk negizi. Semeyde ruhani kelisim günü arsağında osunday tağırıpta oblastık forum ötti. Jeyinde öngördegi dini birlestik ökülderi özekti tağırıptar talqıladı. Respublikalı aqparattık tüsündürü tobının müşeleri osı salada jımıs deytin mamandarga dərs oqıdı. Дәстүрге айналған шараға облыстағы діни бірлестіктер және конфессия өкілдерімен қатар ішкі саясат бөлімінің мамандары да қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биылғы форумда талқыланған тақырып салмақты. Бұл шара дәстүрге айналған шара болып табылады. Оның негізгі мақсаты облысымыздағы жалпы тұтас қазақстандық қоғамдағы рухани адамгершілік құндылықтарды насихаттау, дінаралық, ұлтаралық келісімді нығайту болып табылады. Облысымызда жатағым діни өкілдерімен қалай бірлесіп жұмыс жасау, халықтың арасында діни алауыздықты тудырмайтын жолдарын қарастыру сынды шаралар өтеді. Форум барысында республикалық ақпараттық түсіндіру тобының мүшелері оқыту семинарын өткізді. Жан жарақаты белгілері, адамның радикалдануына әсері, Қазақстандағы қазіргі заманғы діни процестер, сын-қатер мен ден қою шаралары тақырыптарында дәріс оқыды. Әртүрлі қоғамдағы радикалды топтармен жұмыс жасау, оларды анықтай алу және радикалды бағыттағы адамдармен қарым-қатынас орната алу, психологиялық, эмоционалдық ортада ол адамдармен тіл табыса алу жағынан жұмыстар жасап жатырмыз. Облыста 170-тен астам діни бірлестік тіркелген, өңірде 7 конфессия өкілі тұрады. Шара барысында діни және этномәдени ұйымдардың жетекшілеріне құрмет көрсетіліп, алғыс хат табысталды. Семейден Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Хабар 24.